Қазақстан әскері отан қорғау жолында. Биыл тәуелсіздігімізге 30 жыл. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жарлығымен 1992 жылдың 7 мамырында құрылған қарулы күштер еліміздің егемендігін, тұтастығын және қауіпсіздігін қорғайды. Армия 3 әскер түрінен: құрлық әскерлері, әуе қорғанысы күштері мен әскери теңіз күштерінен құралған. Танктер құрлық әскерлерінің басты соққы беруші күші. Әуе қорғанысы күштерінің әскери бөлімдері мен бөлімшелері еліміздің әуе кеңістігін қорғауда тәулік бойы жауынгерлік кезекшілік атқарады. Каспий теңізінің қазақстандық секторындағы шебін әскери теңіз күштерінің кемелері қорғайды. Қазақстан әлемнің түрлі елдеріндегі тұрақтылықты қамтамасыз етуге қабілетті бітімгершілік қызметке қатысушы. Біздің бітімгерлер Біріккен Ұлттар ұйымының Ирак, Непал, Кот-д'Ивуар, Батыс Сахарадағы миссияларына қатысты. Қазіргі кезде Ливандағы Біріккен Ұлттар ұйымының уақытша күштерінің миссия құрамында Қазақстанның 4-ші бітімгершілер ротасы бар. Шетелдік әріптестері олардың жоғарғы даярлық деңгейін атап өтуде. Қазақстан әскері бронды танктермен, зымыранды артиллериялық қарулармен, реактивті дүркін ату құрылғыларымен, жаңа авиация техникаларымен, ұшқышсыз ұшу құрылғылар кешенімен, кемелермен жарақталған. Цифрлық технологиялар мен жасанды интеллекті енгізу қарулы күштердің жауынгерлік әлеуетін дамытуға ықпал етеді. Оларды ендіру әскерлердің және бөлімшелердің өзара іс-қимылын басқару шұғылдығын айтарлықтай арттырады. Армияда әскери нысандар мен тәсілдерді қолдану жетілдіруде. Армия құрылымына және жауынгерлік даярлыққа қазіргі заманғы қарулы қақтығыстар барысында қолданылатын, неғұрлым талап етілетін компоненттер енгізілуде. Оқу-жаттығулар мен жаттығуларды бірыңғай кешенді стратегиялық тапсырма нысанында өткізу практикаға енді. Әскерлерді оқыту түрлі төтенше жағдайлардың, әртүрлі тәуекелдердің, қауіп-қатерлердің және ұдайы күрделеніп отыратын жағдайлардың аясында өтеді. Бейбіт уақытта Қазақстан армиясы төтенше жағдайлардың салдарын жоюға байланысты міндеттерді сәтті орындауда. 2020 жылы әскери қызметкерлер коронавирус салдарынан орын алған пандемиямен күресте алдыңғы қатарда болды. Блок бекеттерде кезекшілік етіп, дезинфекциялау жұмыстарын жүргізді. Сондай-ақ қалаларды патрульдеуге қатысты. Бүкіл елдегі эпидемияның алдын алу және оған қарсы іс-шараларға 2000-нан астам әскери дәрігерлер қатысты. Модульдік мобильді далалық госпитальдар ашылып, провизорлық стационарлар ұйымдастырылды. Сонымен қатар дәрігерлік мейірбикелік бригадалар құрылды. Олардың жанқияр еңбегінің арқасында мыңдаған адамдардың өмірі құтқарылды. Әскери ұшқыштар отандастарымызды шетелден көшірумен, шетел азаматтарын, сондай-ақ гуманитарлық жүктерді жеткізумен айналысты. Пандемиямен күрес тәжірибесі армияның кез келген уақытта адамдардың өмірі мен денсаулығын қорғауға дайын екендігін, сондай-ақ әскери кезеңде де және бейбіт уақытта да қолдануға қос мақсатты компоненттерді жетілдіру қажеттілігін көрсетті. Елде әскери білім беру жүйесі қалыптасты. Құрлық әскерлерінің әскери институтында, радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институтында, әуе қорғанысы күштерінің әскери институтында әскери мамандық алуға болады. Ұлттық қорғаныс университеті жоғарғы оқу орнынан кейінгі білім беру деңгейінде жедел тактикалық және стратегиялық басқару буындары үшін офицерлер даярлайды. Жалпы ел басшылығының қолдауының арқасында қарулы күштердің қарқынды дамуы барлық бағыттарда жүріп жатыр. Жеке құрам жоғарғы бас қолбасшының кез келген бұйрығын орындауға дайын. Отанға қызмет ету әр азаматтың қасиетті борышы. Әскер тәртіпке, жауапкершілікке, мемлекеттік және қоғамдық мүдделерді жеке қажеттіліктерден жоғарғы қоюға үйретеді. Бейбітшілік пен тыныштықты қорғау күрделі, дегенмен қадірлі әрі құрметті миссия.